Ассаламу алейкум. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Біз бүгін сіздерді алтын алқалы батырана. Жасы 70-ке жуықтаса да 5 уақыт намазын үзбей, 5 парызын түгендеп жүрген Күлпаршын анамызбен және оның шаңырағымен таныстыратын боламыз. Бір қызығы, біздің асыл арнаның белді журналисті, елге танымал ақын Біржан Байтуов осы үйдің кенже баласы. Қысқасы, арнамызға уақыт арнап, берекелі шаңырақпен бірге болыңыз ағайын. Ассаламу алейкум. Уағалейкум ассалам. Бауырым, қалайсыз? Ассаламу алейкум. Қалайсыздар? Мынау Біржан бауырымыз ауызды шырға шақырып, жалғыз келмейін деп, асыларыңмен бірге келдік. Ниеттеріңіз қабыл болсын. Біржан бауырым енді өзіңді ел таниды ғой, бірақ біз Күлпаршын анамызбен танысқымыз келген еді. Сендердей жігіттерді қалай шығарады деген, қалай тәрбиелейді деген соны сұрайық деп, ауызды шырды пайдаланып, бір апамызбен сұхбаттассақ деп ек. Енді сабақ дейіне сәтімен дейді ғой. Бірге бір жерде жұмыс істейміз, бірақ Алла сәтін салған екен. Бүгін ауыз ашар беріп жатқан негізі менің ағам Нұржан. Алла қабыл етсін. Анаммен танысатын болсаңдар, біздің отбасымен танысамыз десеңдер, жүріңіздер, ішке кіріңіздер. Рахмет, бұрай кір, жүріңіз. Жүр, жүр. Ассаламу алейкум. Мәрте келді. Апа, қалай сабансыз ба? Жағдайыңыз жақсы ма? Ниеттер қабыл болсын, ауызашарларыңыз беріп жатқан. Алла қабыл етсін. Бұл біздің анамыз, осы әулеттің қазіргі иесі десек болады. Әкеміз өмірден өткен соң, Күлпаршын аты. Бүгін шаңырақтың иесі, ауызашар беріп отқан үлкен ағам Нұржан. Мына менің жанымда отқан әкемнің інісі осында тұрады, Нәби. Мынау отырған анамыздың немерелері, менің балаларым, ағамның балалары, бір екі жиен қыздар бар дегендей. Біздің әулетке қош келіпсіз. Бәрекелі, Алла разы болсын. Күлпаршын апа, мынау Біржанұлыңызды ел біледі, халық біледі. Жаңа өзіне де айтып жатырмыз енді, анаңмен танысайықшы деп. Осы жалпы шаңырақтың тарихы жайлы қалай құрылды бұл шаңырақ? Қазір қанша ұл қызыңыз бар, қанша немереңіз бар? Жалпы осы шаңырақ жайлы кішкене мәлімет айтыңызшы бізге. Мен 1970 жылы үйлендім, жаңағы күйеуім қани. Сол жылы тұрмысқа шықтым. Содан барған жерім ата енем болды, төрт қайным болды, екі қайынсыңлым болды, үлкен жәния болдық. Ол жерге мен барған күн жұмысқа тұрдым. Медпунктке, фельдшер акушерский. Сол жерде жұмыс істеп жүрдік. Содан осы үлкен қызымды босандым. Сол жұмыс істеп жүр. Одан баламды, содан 5 қыз, 2 ұлым бар. Ең кенжем осы Біржан. 5 қызымда Аллаға шүкір, басын жаңағы шалым бастап оқуға түсірді. Аяғын өзім аяқтадым. Сол Мұхтар Әуезовтің қазақ әдебиет факультетін бітірген. Барлығы әрбір отырған жерінде мұғалім болып істеп жатыр. Балықтардың күйеулері бар, жанұялары бар. Жаңа ұл қыздары бар. Немерелеріңіз біраз болды ма? 22 немере, 3 шөберем бар. Бәрекелді. Алла көбейтсін тағы да. Үлкен қызым мұғалім. Мына балам агроном болып істеді 2 жыл ауылда. Осы бір 90-ның ауыртпалығында жұмыстың бәрі қысқартылды. Содан осы Шымкентке кетті де осы жақта жұмыс істеп, қазір өзінің кәсібі бар. Өзіңіз осы ұлдың қолындасыз ба? Мен Біржанның қолында. Біржанның қолындасыз ба? Енді бұл қолымда бұл деп жатыр, бірақ Біржанның кішкентайлары кішкентай ғой. Соларды өсіріп жеткіздірейін деп өзім солардың қасында болып жатырмын енді. Бәрекелді. Біржан енді жүрсе далада көп қой. Бұл енді өсіп өніп қалды, айтып Аллаға шүкір. Алды күйеуге тиіп, жаңа немере сүйіп қалдым. Осы қалада үлкен қызы. Әже қойып қалды. Аллаға шүкір. Біржан енді елдің ұлы болғасын, үйде өзіңіз отырасыз ғой енді. Сол өзім сол. Бәрекелді. Кенже балаңызда осы ұлттың үлкен ұлына айналып бара жатыр ғой қазір. Аллаға шүкір. Енді бірақ осындай бір елдің алдында жүретін ұлдарды тәрбиелеудің сыры бар ма? Жас кезінен бір мүмкін басқаша жағдайлар жасайтын шығарсыз. Аллаға шүкір деймін. Сол кішкентай өскеннен әкесі кітап оқытып, сол атқа мінгізіп, одан өсе келе өз спортқа құмар болды, атқа құмар болды. Жаңағы
көкпарға қатысып жүрді. Одан өзіне кішкентай жаңа қазақ күресіне қатысты. Одан жүлделер алып, ауданға келіп жүрді. Ауылдағы жаңағы ас болған кезде сол кім күреседі, күреседі деген оқты, сол 3-4 класс оқып жүргенде сол күресіп жүлде алып, сол өзі спортқа құмарлау болып өсті. Енді ол әкенің балаға қатынасы ғой. Ал сіздің қатынасыңыз қалай болды? Мен енді әкесі кеткен соң енді кішкентай таржықтап, іштеңке жібермей, айтып, үйге қарай ұстағанды жақсы көріп жүрдім. Үйде болғанын жақсы көріп. Кенже бала ба? Иә, кенже ғой. Мектепке кетіп қалса, сол артынан барып, жаңағы іздесем, сол спорт залдан табам. Сонда қайтадан кетіп қалып жүрдім, спорт залда болып ойнап жатқан соң. Сөйтіп сыртынан қадағалаумен жүрдім енді. Ал енді қазір немерелерге не тәрбие беріп жатырсыз? Неге үйретесіз көбінесе? Аллаға шүкір. Немерелерім сол мен намаз оқығанымды көріп, қасыма келіп тұра қалып, мынаған кешейін тұра қалып бірге сәждеге жығыламыз. Жаңағы барлық осы үлкен баламда, кіші балдарымда, балдары өзі мен жығылғаннан кейін ба, жоқ әлде Алланың несі ме, барлығы намаз оқиды. Мына немерелеріңіздің барлығы ма? Бәрі. Жығылады менімен бірге. Мен жығылғанда әйтеуір қосылып жығылып, жаңағы неғып жатады, бірге әйтеуір. Намаз оқиын деп ниеті бар енді барлықтан. Кішкентайының үлкендері бәрі өзі оқып жатыр ғой, Аллаға шүкір. Жалпы ұл қыздарыңызды сол басында имандылыққа тәрбиеледіңіздер ме? Мен өзім сол 46 жасында енді ауылда ешкім мен қатар намаз оқымаған кез едім. Мен сол жерде сол кемпір шалдармен қосылып ауызашарға барып сол намазға өзім әйтеуір Алланың құдіретіме жығылып, содан кейін бұлар да өздері сол мен жығылған соң бұлар да бойлары сол намазға жығылып, содан ауыз ашар беріп, мен Аллаға шүкір бүгін дұрыс қабыл етсін. Енді жаңа Біржан елдің алдында жүр жеп жатырмыз. Кеше ғана мынау облыстың үлкен басшыларының алдында жастардың атынан сөйлеп, жастардың өкілі болып танылып жүр ғой қазір. Енді жалпы үйде қандай балаңыз? Әуелде балдарына мейірімді. Келе жатқаннан балдар әкешім деп жүгіріп алдынан шығып, өзі балдарын бір құшақтап бетінен сүйіп, бұлар да әкесінің өздері мейірімді бір біріне. Әкелерін сол сағынып қарсы алады, алдынан жүгіріп, әкешім келе жатыр деп. Енді ата анасынан мейірім көрген бала енді өз ұл қыздарына да мейірім көрсетеді ғой. Жалпы мынау ата ананың баласына жасаған дұғасы қайтарылмайды дейді ғой. Біржанның елінің алдында жүргеніне дұға қайықтан жасалып жатқан енді көзімізбен көріп отырмыз. Алла ұзақ жақсы берсін ғұмырыңызға. Енді алдағы бір армандарыңыз бар ма тағы да бір? Арманымыз енді әйтеуір елдің адал азаматы болса дейміз. Бала шағын өсіріп өндіріп жетілдірсе дейміз. Алладан тілегеніміз бір мынау қажылыққа барып келсек деген бір ниетіміз бар. Алла соны қабыл алса дейміз. Алланың адал құлы болсақ дейміз. Алладан басқа не бар бір Алла? Алланың құдіретімен өмір сүріп жатырмыз. Қазір енді кезікпейді де емес, кезігет әртүрлі жаңағы қоғамда неше түрлі жағдайлар болып жатыр. Өзіңіздің соңыңыздан ерген сіңілдеріңізге, жалпы жас келіндерге, жалпы жас аналарға не өсиет айтар едіңіз? Айтар едім. Мынау еңбек бар жерде тірлік бар, бірлік бар. Еңбектерің ісі мықты болсын, бірлікте болыңдар, тату болыңдар. Татулық бар жерде барлық нәрсе бар, бір-бірлеріңмен ұйымдасып, бір-бірлеріңіз сыйласып, бір-бірлеріңмен осындай ауыз ашарға, бір-бірлеріңіз тойтұмалақта, болмаса бір жұма күн мүбәрәк күнді шақырып, бір-бірлеріңмен араласып, құрласып тұрудың өзі бір ғанибет деп ойлаймын. Міне, тек сөзбен өсиет емес, іспен өнеге көрсетіп жүрген сізге Алла разы болсын. Мынау ауыз ашардың алдында ауызымыз кеуіп отырса да жанымыз жадырап, көңіліміз толып отыр. Біржан бауырым, енді сенде анаң жайлы айтшы. Анаңның жалпы жас аналарға үлгі болатындай қандай тұстары бар? Мүмкін өзі қысылып отырған шығар айтуға. Мен жалпы әркімге анасы қыстық қой. Әркімнің жүрегінде анасына деген ыстық махаббаты бар. Бүкіл адамзат баласының қайсысынан сұрасаңыз да, дүниедегі ең жақсы адам кім деп, ол менің анам дейді. Бізді анамыз бала күннен тек жақсылыққа баулды. Көршінің баласын ол кінәлі боп тұр, төбелесіп қалсақ та бізге ұрсатын.
біздігін әлі қылып ұрсатын. Біреудің бала күнде енді асығын ойнап ап қоямыз, болмаса бір ойнап жүріп, бір затын ап қоямыз балалықпен. Сондай кезде бізге ұрсып қайтып апарғызып беретін. Кейде ойлайтын біз, бізден де сөйтіп ап қояды ғой, несі бар екен оның деп. Бірақ қазір біліп жатырмын, сол нәрселер адамның ала жігін аттамауға, жаманшылыққа бармауға, сол бала күндегі сол тәрбиелердің үлкен себебі бар екен. Содан кейін анам мен ғана емес, жалпы бәрімізді білім алуға, оқуға үндеді. Менің әпкелерім, біздің үйдегілердің бәрі мектепті үздік бітірді. Мектепті үздік оқыды. Анам әкеміз екеу бірігіп жұмыс жасап, анам фельдшер болып жұмыс жасап, әкем басқалай жұмыстар жасап, әйтеуір барлық ұлғызын жоғары оқу орнына түсірді. Ол заманда енді оқуға түсудің өз оңай емес еді. Советтің кезінде, тәуелсіздіктің басқа жылдарында дегендей. Мен үйдің кенжесі болып өстім. Енді бәрін барлық балаларына мейірімін төкті ғой. Дегенмен маған артығырақ мейірім бөлген сияқты болып көрініп тұрады да өзіме. Себебі мен сырттан үйге түнгі 3-те келсем 3-ке дейін ұйықтамайдым. 5-те келсем 5-ке дейін ұйықтамайдым. Тіпті қазір мен жігіт болып, отбасым бар, бала шағам бар, үлкен азамат болдым деп жүргеннің өзінде есікті түнде анам ашады. Келіншегім ұйықтап қалуы мүмкін, балаларға қарап шаршап. Бірақ анам қанша шаршаса да әлі күнге дейін түнде ұйықтамайды. Түнде жайғасып, мен қашан келем, сол уақытқа дейін анам ұйықтамай күтіп отырады мен. Енді бұндай мейірімді басқа кімнен көруіңіз мүмкін, анадан басқа. Одан кейін анамыз мен ес білгелі 5 уақыт намазын үзіп көрген емес. Менің 6 жасымда 96 жыл жығылдым дейді, өзі менің 6 жасымда ау деймін. Мен ес білгелі анам менің алдында көз алдында намаз оқып келе жатыр. Содан болар, біз ес білгеннен кейін, балиғат жасына толып азамат болғаннан кейін, бізге намаз оқу бір қиын дүние болған жоқ, бір міндет дүние сияқты болды да. Кейде біз өмірде өзіміздің пысықтығымыздан көреміз да, кейбір жетістікке жетіп жатсақ. Кейде Құдай сақтасын бір мәшинені соғайын деп қап, Құдай сақтап қап соқпай өтіп кетіп жатсақ, өзіміздің бір тәжірибемізден, мәшинені жақсы айдағандығымыздан көреміз. Жоқ, одан емес ол. Ол анамыздың үйде жасап отқан дұғасынан да, азанда үйден шығып кеткен кезде баламды жол көлік апатынан сақта, бәле жаладан сақта, анадан сақта, мынадан сақта деп егжей-тегжейін дұға етіп отырады. Күніге дұғасын етіп отырады. Соның себебінен жаңағыдай нәрселер болып қалса, біз бірақ әлсіздігіміз, пенделігіміз, біз оны кейде Құдайдан екенін де ұмытып кетіп өзімізден көріп қаламыз, Алла кешірсін. Соның бәрінің бір жаман іске ұрынбай жатсам, бір жол көлік апатына ұрынбай жатсам, бір үлкен жаманшылықтан аман алып қалып жатсам, бұл менің анамның дұғасы деп ойлаймын. Сондықтан ата-ананың қадірін балалы болғанда білерсің дейді, бірақ енді балалы болсақ та әлі толық түсіне алмадық қой деп ойлаймын өзім. Бұрында бір ғалым айтқан екен, мен анам өлгеннен кейін барып, ризық несібемнің азайғанын білдім дейді, екі есе азайды дейді. Бұрын білмеппін. Құдай беріп жатыр ғой, өзімде істеп жатырмын ғой, еңбек етіп жатырмын ғой деп ойлаушы едім, түссем өзім еңбек етіп жатқан бәрі далбас екен дейді да. Дұрыс қой, еңбек етеміз ғой дейді. Бірақ оның берекесі, оның ризығының артуының бәрі үйде отқан анамның дұғасынан екен. Анам қалай өмірден өтті, менің де ризығым екі есе азайып қалды дейді. Сондықтан біздің қазір дастарханымыздың мол болып, әулетіміздің тату болып, бала-шағамыздың көп болып өсіп жатқанының бәрі бұл әлбетте анамыздың дұғасынан. Сондай жігіттерге айтар едім, аналарың қадірін білін деп. Ол аналарыңды бағып отырмыз деген жай әңгіме. Негізі мысалы қаз шешем мені бағып отырды, ол әңгіменің ашығы. Үйде болмай қалсақ балаларымызға қарайды. Үйіңде қария отқансың бар ғой. Осы көп жерден естейм, үйімізге ұры түсті, бірдеңені тонап кетті, алтынымызды алып кетті, ақшамызды үйтіп кетті, бүйтіп кетті. Осы айтыстан жүлдеп кеп атамыз. Миллион теңге қалтамызда кеп жаңағы айтыстан баспай кеп қойып, миллион теңгені осы тығатын сейфімізде жоқ, басқамызда жоқ. Анаңа тапсырып қоясың болды. Өз қариясы бар үйден негізі ұрының да ұяты бар ау деймін. Құдай сақтасын, ондай оқиға біздің әулетте болмапты. Мен ағам, жаңағы Нәби ағам бар, осы ағам, Нұржан ағам үйінде ұры түсу деген нәрсені біз, Алла сақтасын, түспей ақта қойсын, ойлаған жоқпыз.
Соның барының себебі осы қалқайып отырған қария анамыздың арқасында ғой деп. Енді осындай қадірлі ананың арманы қажылыққа бару екен. Енді сенің арманың мүмкін анаңды қажылыққа апару шығар. Соны негіз осы уақытқа дейін апарып қою керек едік қой. Дүниенің тіршілігі мен ананы істейік, мынаны істейік деп. Енді ана болған соң, әй, мен бара жатам ғой, осыңды істеп аш. Мына үйіңді бітіріп аш. Машинаң нашарлау еді, соны жаңартып аш деп онша хат салмақсамайды ғой. Әйтпесе, негізі осы уақытқа дейін апарып қоюға тиісті еді деп ойлаймын. Енді әлі де Алла қабыл етсін, осы жылы Алла нәсіп етсе алдағы жылда анамыз деп қажылыққа барып қайту ниетіміз бар. Енді өзіңнің ұлдарыңнан, апамның немерелерінен жаңағыдай бір апаның артық тірліктері байқала ма? Енді мен өзім түзде жүремін. Өзің де білесің, бауырым. Үйде болғаннан гөрі сыртта жүргеніміз көп. Анам балаларымның бәрін кішкентай жаңа анамның өзі айтты, кішкентай 2 жасар балама дейін анам намаз оқыған кезде бірге қосылып оқиды. Енді мынау 7 жасар ұлымды пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам балаларың 7 жастан бастап намазға бұйырыңдар деді ғой. 7 жасар ұлым әжесі үйретті намаз. Әжесімен бірге қазір үйде 5 уақыт намазын оқып жүр. Бір қызық оқиға болды осы. Қазір ауыз ашар уақыт ғой. Осыдан бір 5-6 ай бұрын ба балам бір копилка дейді ғой, мына қора барынып, соған мектепке 150 теңге береміз күніге. Содан 100 теңгесі, 50 теңгесін үнемдеп, соған сап жүрген. Жинап кейін бір керекті затымды аламын, велосипед аларым, болмаса машина аларым деген сияқты ойыншық. Жинап жүрген. Сонымен өткенде Рамазан айында ашамыз деп өткенде анасы екеуі ашыпты үйге келсем. Сөйтіп санаса 4000 теңгедей болды ақшалары жаңа тиын деп. Енді бұған бір қарғын үлкен ақша сияқты көрінген болуы мүмкін. Сөйтіп не істейсің десе, мен ауыз ашар берсем ба деп балам. Сон енді мен бұған ауыз ашар бер деген жоқпын. Болмаса ауыз ашар берейік деген жоқпын. Осы әжесінің күніге ауыз ашар берудің сауабы мынандай. Ауыз ашар деген өте жақсы деп. Күніге кешке дейін әжесінің ауызы кеуіп отқанын көріп аяған болса керек енді бір шетінен. Кімге бересің десем, әжеме, әкеме, әпкелеріме ауыз бекіткен дейді. Сонымен алғашқы жинаған өзінің ақшасына балам ауыз ашар берді. Сөйтіп әжесі барды, мен бардым. Анасы енді емізулі, қазір ораза емес. 2 әпкесі барды жаңағы ағамның қыздары. Сөйтіп барып қалада бір дәм деген осында халал асханаға барып, осы біздің әулетте алғашқы ауыз ашарды осы балам берді. Содан кейін барып біз енді берейін деп отырмыз. Сол осының бәрі енді әжесінің тәрбиесі деп ойлаймын мен. Әйтпесе мен бір осы балаларыма артық тәрбие берейін деп азанда кетеміз жұмысқа, кешке келеміз деп жүрген пендеміз ғой. Анаңның бар болғанының бір жақсы жері ата-анаңның. Үйіңде балаңды да тәрбиелеп береді екен да. Өзіңді тәрбиелеген бір бөлек, үйіңдегі сенің балаңды да тәрбиелеп береді. Сондықтан осындай бір жақсы істердің бәріне анам себепкер болып отыр. Күніге аптасына 2 рет балалар медресеге барады бір реттен. Соның бәріне, әй балаларыңды медресеге жіберіңдер, оқытыңдар деп. Күніге кешке келген кезде Құранын қайталатып. Әй осы балаларың еңбек қорып өтпесе елдің жалқау болады деп есіктің алдында агроттың шөбін жұлғызып деген сияқты білім алуынан бастап еңбек етуіне дейін қаралықтың бәрін қазір мен анам атқарып отыр. Сондықтан Алла разы болсын дейміз, басқа не айтамыз? Алла амандығын берсін, біздің елбасымыздың өзі осындай ақжаулық анасының етегіне оралып тұрып намаз оқығанда еркелеген дейді ғой. Сол сияқты мына ұлдарың да Құдай қаласа ел билесін, ел басқарсын, сондай бір азаматтардан болсын. Енді мүмкін әжесімен бірге намаз оқыса сүрелерден де білетін шығар, иә? иә, осының қай қайсынан сұрасаң да бір Құранның сүресін айтуға болады. Кәні Мұхаммед хан бір оқып берші кәні бір сүреңді. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والعاديات ضبحا فالموليات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور мына Димаш деген жігіт. Бұл да сүре медресеге барып сүре жаттап жүр. Кән Димаш? Кән Димаш? Айтшы бірден. Сүре оқышы. Фатиханы айт. Бисмиллахиррахманиррахим.
Alhamdulillah. Yaqi wa bila alamin. Ar-Rahman ar-Rahim. Malik yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim. Ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Ay, bekildi. Allah razı olsun. Bu bak ülken jigitler öbese bersin afa Xuday xalasın emelleriniz. Rahmet Birjan, әсерләңбеңе, Құдай қаласа, ұлдарыңа да Алла жар болып, кейінге өзіңдей азамат болсын. Енді Нұреке, ұлдың үлкенінде бапамыз сізді айтты ғой. Яғни атамыздың көзін көрдіңіз, тәрбиесін алдыңыз. Атамыз енді өмірден өтсе де, сіз ол кісіден не алып қалдыңыз өзіңіз? Әкемнің достары осы күнге шейін ол кісінің жақсылығын айтып, ол кісінің әр жиында сөйлеген сөздерін айтып, балалық кезімдегі біреумен біреудің шегісіп қалғандағы басқа үлкен адамдар тұрса да араша тұрамағанда сол барып тұрған айтып, бір мен жолықтың өздерін бірақты. Енді әкенің әрбір жігітке, әрбір балаға қысқарт ол. Ондай белес, биік, әрбір адамға қасында жүргенде білінбейді. Мен енді үлкен ұлы болдым, қасында көп болдым. Шаруасында да кейін денсаулығы маған кезде де барлық жағдайда жанында болды. Енді өзімше ойлаймын, әкемнен көп балалық кезімде көмек етеді деп. Бәрекелді. Енді осы өсіп жатқанымыз әкеміз бен анамыздың тәрбиесі. Алла алдынан жарылқап панасын алсын енді. Аллаға шүкір сізді ұлдарды ұлтқа тапсырды, елге тапсырды. Қазір енді соңынан тек жақсы сөз естіп жатсаңыз, демек біз де елестетіп отырмыз көкеміздің қандай екен. Енді Алла тағала сіздің де сондай азамат болып, елдің есінде қалдыңыз, нәсіп етсін жақсы қырларыңызбен. Енді жаңа мәрттік қалғаныңыз рас болып жатыр, себебі жұртты жинап ауыз ашар беріп жатсыз ғой, қонақтарыңыз келіп жатыр. Енді рұқсат болса бір дұға қылыңыз, ауыз ашайық. Ең бірінші тілерім, әлеміміз аман болсын, бүкіл дүние жүз әлем болсын, аман болсын. Соның ішіндегі Қазақстан еліміз, жеріміз аман болсын. Қазақстанымыз көркейіп өсіп өнсін, Қазақстанның ішінде мұсылмандар өсіп өнсін. Алла тағала жақсылығын берсін, елімізге тыныштық, патшамызға Алла сабыр берсін. Алла тағала мынау әрбір адамзаттың жасап жатқан іскі шараларын Алла алға бастырсын. Кәсібіне береке берсін, тіршілігіне, өміріне баяндылық берсін, әрбір отбасында бақыт, дәулет болсын, өсіп өнуді Алла нәсіп етсін. Алла тағаланың барлық жақсылығы, Алла тағаланың барлық нығметі осы біздің елімізге, Қазақстанымызға, жерімізге Алла тағаланың нұры жаусын. Отбастарыңа береке, Алла тағала имандықты нәсіп етсін, бақытты болыңыздар. Аллаху акбар. Ауыз ашар ұсынған әулет пен ауыз ашуға асыққан жамағатты көріп, Біржан Байтуовтың «Қош келдің ұлы қайым» атты өлеңі еріксіз еске түседі. Қош келдің ұлы қайым, нұрыңа жылынайын, иманға бұрылайын, қалмасын ешқандай жүректе мұң, күнәден суынайын, сәждеге жығылайын, мейірімге жуынайын, қабыл боп қол жайған тілектерім. Бет бұрып оларынаға, құл болсаң бір Аллаға, мәртебең тұрар дара, өзгеден әрі дайым биік болып, намазбен зекет берсең, ораза өтеп көрсең, сынаққа төтеп берсең, береді несібе үйіп төгіп. Бір Алла десең егер, мәртебең өсе берер, сауаптар еселенер, қабыл боп бұлай да барлық амал. Жақсылық жаның ексең, жаманды тәрі кетсең, сәл ғана сабыр етсең,
жәннәтті бақытың мәңгі қонар.